Коронавирус індетіне байланысты енгізілген төтенше жағдай кезінде 13 мыңға жуық кәсіпкердің несе төлеу мерзімі шегерілді. Қолдау болғана емес, борышкерлер мемлекеттік бағдарламаларға қатысып, қарызын қайта қаржыландыру мүмкіндігін алған. Тақырыпты экономика жаңалықтарының шоушысы Мерей Мұратханқызы тарқатады. Мерей, қайырлы таң, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Марал. Індет салқының көрген экономика салаларына 15 мыңға тарта шағын және орта бизнес бар. Бүгінде ондағы 5 мың кәсіпкер мемлекеттік бағдарламаларға қатысып отыр. Сәлден кейін тарқатып айтамын. Армысыздар. Қазақстандық кәсіпкерлер елдегі қаржылық ұйымдарға 4 триллион теңге қарыз. Бұл көрсеткіш былтырғыға қарағанда едәуір аз. Наурыздан маусымға дейін 12455 шағын және орта бизнес өкіліне несие төлеу мерзімі шегерілді. 30 мың қарыз алушының 11 мыңына жеңілдетілген шарт ұсынылды. Бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы аясында қарыздық жүктемені қайта қаржыландыруға мүмкіндік бар. Бар жоғы 6%-тік мөлшерлемемен. Ал кепілдігі жоқ кәсіпкерлерді даму қоры қолдап отыр. Олар несие сомасының 85%-ке кепілдік ұсынады. Микро және шағын кәсіпкерлік өкілдеріне жылдық 6%-тік мөлшерлемемен қарызын қайта қаржыландыру мүмкіндігі қарастырылған. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев та шағын және орта бизнесті қолдауға мән беріп отыр. Бұл жанашырлық Қазақстан халқына жолдауында айқын көрінеді. Оның негізінде айналымдағы қаражатты арттыру бағдарламасы 2021 жылдың соңы дейін жалғасады. Ал бюджет 800 миллиард теңгеге толығады. Халықаралық сарапшыларда еліміздің макроэкономикалық жағдайымен несие төлеу қабілетін тұрақты деп бағалады. S&P Global Rating агенттігі экономикамыздың тез қалпына келетінін болжап отыр. Олардың айтуынша, алдағы 3 жылда орташа өсу қарқыны шамамен 4%-ті құрайды. Басты назар құрылыс пен өндеу сияқты мұнайға қатысы жоқ салаларда болады. Қазақстанның несиелік рейтингінің тұрақтылығын растаған агенттік болған емес, бұған дейін Fitch те өз жорамалын жасаған болатын. Әлемдік нарықтағы мұнай бағасы 3%-ке түсіп кетті. Бұл маусым айынан бергі ең күшті құлдырау. Brent маркалы қара алтынның барелі 42 доллар 66 центке теңескен. WTI 4%-ке төмендеп, бареліне 39 доллар 77 центті құрады. Сарапшылардың пікірінше, мұнай бағасына ақш қор нарығындағы негізгі индекстердің төмендеуі кері әсер еткен. Оған қоса жұмыссыздықтың белең алуы, штаттардағы бензинге деген ішкі сұраныстың азаюы да себеп. Биыл мұнайға деген әлемдік сұраныс тәулігіне 9-10 миллион баррельге түсуі мүмкін. Ресейдің энергетика министрлігі осылай болжайды. Ал 2021 жылы орташа баға барреліне 55 доллар болуы ықтимал. Рейтер агенттігі мұнай картелінің өндірісті тәулігіне миллион баррельге дейін арттыратынын хабарлады. Осылайша қысқарту көлемі біртіндеп әлсірейді. Бұл ретте Қазақстанның өткен айда ОПЕК плюс мәмілесі аясындағы міндеттемелерін толықтай орындағанын айта кетейін. Статистика комитетінің дерегінше елімізде жыл басынан бері қант 12%-ке қымбаттапты. Өңірдегі тілшілеріміз бағаның қалай құбылдағанын анықтады. Нарықтағы бағайдарына шекер құнына шол жасаймыз. Керекуде қанттың бір келісі 230 теңгеге сатылып жатыр. Алматыда 10 теңгеге қымбат. Қостанайда өнім бағасы 250 теңге. Көкшетаудан да бір келі қантты 250 теңгеге аласыз. Ал еліміздің шығысында тәттінің 260 теңгеге сатылып жатыр. Елордада қымбатырақ 280 теңге. Volkswagen концерні алдағы 3 жылда электромобиль шығарудан америкалық Tesla-ны басып озбақшы. Бұл туралы өндірістік кеңес төрағасы Бернт
Остерпох мәлімдеді. Жоспардағы 3 зауыт салынатын болса, Тесла өндірісті жылына 1,5 миллионға арттырма. Ал Volkswagen жоспарындағы бұл көрсеткіш 2023 жылға межеленген. Маман нәтижеге ерте жетуімізде мүмкін дейді, себебі оларда модульді электроөткізгіш матрица бар. Осылайша компания бағдарламалық қамтамасыз ету бойынша Тесланы шаң қаптыруды көздеп отыр. Енді еліміздегі валюта бағамына тоқталайын, 1 доллар 420 тенге 76 тиын, евро 498 тенге 68 тиын, ал ресей рубля 5 тенге 61 тиынға тен. Менің айтарым осы, экономикамыз қуатты, күндеріңіз шуақты болсын. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Мерей, хабарымызды жалғастырамыз.